Сәлем достар, сіздермен бірге мен Эматока. Бүгін менде жаңа видео. Яғни менде қорқынышты лагерьдің 3-ші сериясы. Алып кеттік. Міне осыларға светильник қойып қояйық. Мен мынаға, стеналарға. Жақсы. Бар енді. Светильникті мына жерге жоқ. Енді шли бұл жақта болмайды. Міне осы жерде болады. Ал мен кеттім. Барып келейін Клараға. Болды, қойдым енді. Ей, не істедің, қойдың ба? Иә, жүріп кеттік мыналарға, оянып кеткенде жаман болады. Жақсы. Апай мына жақта не істеп жүр? Мә, бір мен қорқайын дедім. Бірақ тастайын. Мен жаттым. Бірақ мен әлі де қорқып жатырмын. Жасмин. Жасмин, тұршы. Ау, не болды? Вообще ұйықтатпадың. Жаңа апайлар дегенше, ана жерге бір светильникті қойып кетті ғой. Той, жатшы. Жарайды ал. Қыздар, тұрыңдар. Қыздар, тұрамыз. Қыздар, тұрсаңдаршы. Тұрыңдар тез. Саламатсыз ба, апай, қайырлы таң. Саламатсыз ба, апай. Қыздар, тұрсаңдаршы. Бізге жаңадан ағаларың келді. Яғни бұл сантехник десем де болады. Иә? Иә, иә. Әй, сантехник... Ой, мен повар емеспін бе? А, иә, иә, есімден шығып кетті. Бұл повар ағайларың осыдан тамақ сұрасаңдар істеп береді. Жарайды ма? А, жарайды. Енді тез-тез тұрыңдар. Ей, маған ренжіме енді. Қыздар, тұрыңдар. Қыздар, тұрсаңдаршы. Саламатсыз ба, апай, қайырлы таң. Қайырлы таң, апай. Ой, достар, кешірім сұраймын. Қыздар, сендерге жаңадан повар ағайларың келді. Яғни бұл тамақты өте жақсы істейді. Бұдан тамақ сұраңдар, иә ма? Бізден сұрамаңдар, біз басқа жұмыспен жүреміз. А, жарайды. Жақсы онда. Жақсы. Қыздар, тамаққа келе берсеңдер болады. А, жарайды ағай онда. Қыздар, тамаққа бара берсеңдер болады. Жақсы ағай. Жарайды ағай онда. Қыздар, ас болсын, жеп-жеп алыңдар. Жарайды ағай. Рахмет. Бұл сонда таңғы каша ма? Иә, иә. Енді жеп-жеп алыңдаршы. Біз болдық ағай. Иә, бара беріңдер ал. Жақсы. Мә, бір душқа жуынып алу керек еді. Бар, жуына берсей. Жарайды онда. Кеттім мен. Жақсы, бара бер. Так, сүлгі қайда? Біріншіден киіп алайын. Енді барып жуына берсем болады. Айтпақшы мен алып алайын. Болды. Мен енді жуына берсем болады. Көзімді ашайын. Ой, көзімді жұмай. Ағай, сіз мына жақта не істеп тұрсыз? Ештеңе емес. Ана ағайдың несі дұрыс па? Ту бір. Дұрыстап та жуына алмадым ғой. Құрсын, мен лагерьден қатты кеткім келіп тұр. Прям қорқынышты ғой. Жасмин, Жасмин, не болды, кітап оқытпадың ғой адамға. Өзің ана жақта мен шомылып жатыр едім. Ана ағай келді да қарап тұр, мәз болып. Уф, мә. Осы үшін ба? Маш, өтірік айтпашы, ағайын ондай емес қой. Мен өз көзіммен көрдім. Сенбеймін, қойшы. Ой, жарайды, сенбесең, сенбей ақ қойшы.